Йоу, достар, сіздермен бірге бұл жерде Big Max Ксю, Янкера. Бүгін бізде жаңадан видео. Бүгін бізде посылка ашу. Бүгін маған Қытайдан, яғни Алиэкспресстен не посылка келді, мынандай үлкен қорапта. Қазір видеоны бастаймыз. Еп. Қазір коробкада не шығатынын көреміз. Е, достар, бұл не десеңіздер, бұл беспроводной наушник айфондікі, яғни AirPods. Не, мен Қытайдан заказ бердім. Не, қытайша анау мынау жазулар. Егер сіздер де осындай беспроводной наушникті Қытайдан алдыртқыларыңыз келсе, ссылкасы төменде, сайттан кіріп сатып алыңыздар. Қазір скидка жүріп жатыр 70%-ке. Е, пуф. Қазір міне мен телефонды былай штативке қояйын. Да, енді мына нені алып тастайын, коробканы. Ал енді обзорды бастаймыз. Міне, бұл наушник AirPods оригинал. Міне, бұл 8 деген не десеңіздер, бұл 8000 теңге. Иә, 8000 теңге. Қазір ашамыз. Бұл менің каналымда ең алғашқы обзор. Мінекей, достар, шынайы оригинальный AirPods па, кешіріңіздер, мен атын білмеймін, AirPort па, iPod па, AirPods па, бірдеңе. Міне, короче, бұл беспроводной наушник, айфонға арналған, бірақ андроидқа да, любой неге келе береді. Қазір мен бұны келесі видеода осыны тексеріп көремін де, білмеймін, тексермеймін енді, бірақ осы туралы айта кетсем, қысқаша, көп ешнәрсе айтқым келмейді. Сілтемесі төменде, сайтқа кіреміз, 70% жеңілдікпен. Қазір не айтсам болады тағы да? Осы Алиэкспресс сайтында тезірек алыңыздар, достар, скидка уже бір айдан кейін бітеді, қыркүйектің 23-іне шейін ғана 70%-бен, одан кейін бұрынғы бағасына қайтып келеді. Қазір 8000 теңге, 23 қыркүйектен кейін қайтадан 15 000 болады. Егер осындайды алғыңыз келсе, мен конкурста ұйымдастырамын. Оригинальный Қытайдан келген AirPods беспроводной айфонның наушнигі, андроидқа да, айфонға, любой телефонға келе береді. Вообще не наушниктің проводасы жоқ, провод бізге керек емес. Йоу, достар, осымен видео аяқталды. Каналға жазылып, каналға тіркелеміз, қоңырауды, қоңыраушаны басамыз, сол арқылы жаңа видео шыққанын білуге болады. Сіздермен болған Ян Кира, Лил Кира X, Биг Макс Ксю. Мен сіздерді жақсы көремін, ей.